Ассалаумағалейкум, достар. Видео басталмас бұрын осы Айдын Омарбек деген балаға лайк басып, ана заявка тастаңыздар. Мен қазір оның YouTube парақшасын көрсетемін. Достар, айтпақшыдай, менің осы не лайк, маған заявка тастаңыздар. Мені атым тұр. Осыған заявка тастасаңыздар, мен қабылдайтын боламын. Мен Дайки Фиклесті да қолдаймын және Game KZ жаңа ғана көрдіңіздер оны. Осы ВКонтактесін. Енді мен қазір оны YouTube'ның каналын көрсетемін. Достар, міне Game KZ-тің каналы. Осыған 600 подписчик жинап беріңіздер. Gamer KZ деген тіркеліңіздер. Бұл канал өте тамаша. Мен тіркелдім. Тіркеліп кетіңдер, достар. Мен видео түсірген бұл Gamer KZ Daily Kate арнасынан көрсін. Және мен DKZ каналынан да көрсін. Достар, бүгін не ойнаймыз? Біз бүгін Трафик Ракет. Ол бұрыннан бері бар ойыны. Мен қызықпайтын ол кезде. Взлом бар, бірақ взломда қызықпаймын. Сондықтан мен қазір сіздер үшін көрсін. Достар, көп видео түсірмей жаттым. Мен 30 подписчик жинасын істедім. Кезекте және мынағанда 30, бұған 20 подписчигі болмаса. Бугатти ақша дейді, қараңыз, ақша дейді. Бұл жерде кең көрсеңіз. Бұны қай шеттен жазатынын айтып кетемін. Осы осыны ойнап болған соң. Ой, достар, соғыс қалдым. Иә, достар, соғыс қалдым. Иә, достар. Оны мен бүгін жаздым. Кешке таман сағат 5-терде. Ертең түсірмейтін шығармын, өйткені сабақ басталады. Сабақ болады ертең. Достар, мен бүгін саламын оны, дәу үйді соққанымды. Йо, екеуін де қалған ғой, достар. Үлкен үй соқса салады. Көрдіңіздер. Сосын, достар, мен Айдын Оралбек па, білмей фамилиясын, соның ВК-сын көрдіңіздер және YouTube арнасын да көрдіңіздер. Сондықтан 600 подписчик жинап беріңіздер. Достар, мен осы 3 рет ойнаймын. Ана қалай жазатынын айтамын. Достар, бұл Рахат Сәбит інім. Айтып кеткен сәлем қосып түсіреміз. Екінші бөлім қашан шығарады дейсіз ғой. Дайки Фиклестің артынан еріп жүрміз. Біздің атақты канал болды уже. 1000 подписчиктен де асты. Достар, 1000 подписчик ойнаңыздар. Сразу жиналды, достар. Өйтті, о, лайкты көп жинайтын адам. Мен жылдамдықпен бүйтіп жүре алмаймын. Онша қатты. Бугаттимен әсіресе. Взлом ба? Аха. Міне взлом ба дейді, иә дедім. О, достар, біріншісі кетті, енді екіншісі. Кетті. Давайте, жүр, жүр, опа. Достар, осылай жылдамдықпен жүріп көріңіздерші. Өте қорқынышты ойын өзінде. Шынайы өмірде бұндай қайталап көру өте қиын. Кейбір адамдар машиналарына газ жетпейді, мотор жетпейді. Шынайы өмірде дегенде. Бірақ мынандай нелер бар, құмды айдайтын. Астана деген команда емес, сода айдай алады. Ол кезде осы жерде бәрі құмға қойсын. Жанымызда Алихан Сәбит деген інім. Ана. Ана. Қас, қас. Мен планшетті сұрап жатыр, осы ойынды ойнайын деп жатыр. Қазір мен тағы бірдеңе істей салайын, ә? Иә деді. Ол сөйлей алмаса да иә дей береді. Ал достар, мен үшіншісі бітті. Қазір күте тұрасыздар. Мен осы ойынды қалай жазғанын айтамын. Достар, мен інім мұңайып отыр. Ойын емес, жаңағы ойынды, бірақ інімнің планшетіне жіберіп, онда Радик деген каналын қазір айтып жіберемін. Қосып жібергеніме кешіріңіздер. Достар, міне осы мен інімнің каналына жазып қойдыңыздар. Өтінемін. 2 подписчик енді жинады, екіншісі мен басқа біреу жинады. Міне Дәудон. Інім екеуміз соққанбыз. Осы 3 видео лайк басып кетіңіздер. Өтінемін. Тіркеліп лайк басқандар Алла разы болып кетсін. Дауысын басшы. Вади, Радик. Достар, мен сұрақ қойдым, соққа қойдым кеттім. Достар, міне Гуглға кірдік. Қатын көріп алайын. Достар, міне жаздым. Слишком қатып жатыр. Достар, айтпақшы, ең біріншісіне емес, екіншісіне кіресіздер. Android, кімдікі Android немесе iPhone болады, немесе басқа болсын, болмайды бұл. Міне, мынандай G1 сонда басқа менікі Android 1.com деп тұр. Міне, достар, осы жерде скачать трафик деген басасыздар. Вот много денег деп тұрады. Астына мән бермей қойыңыздар. Міне, осы мына жасылған осыған басыңыздар, осы көп көп тұрғанға. Сіздерге ссылкасын қалдыра алатын шығармын. Достар, міне, обновление болған 2017 жылы. Бұны көп адам жақтырған. Інім жоқ қалды. Осымен достар, мен осымен видеом аяқтаймын. Сау, достар.